Баршаңызға сәлем. Менің атым Рустам. Жасым 25-те. Жеңіс футбол клубының ойыншысымын. Ақтөбе қаласының тумасы. Футболдағы алғашқы қадамдарымды Ақтөбеде жасадым. Және де осы уақытқа дейін тек сол командада ойнап, Жеңіс командасы менің ең алғашқы, былайша айтқанда, сырттағы команда. Отбасымда 4 бала отбасыдан. Отбасым барлығы Ақтөбеде, Ақтөбенің тумасы. Рум кете, Қоңыр кете. Негізінде бізде жаттығу күннің түске дейінгі уақытта болғандықтан таң сағат 9-дарда ұйқыдан тұрамын. Таңғы ас және жаттығуға дайындық. Ертерек келіп, шешіне бөліміне келіп, тренировка біткеннен кейін уже восстановительный процесс бар. Содан кейін түскі ас, бос уақыт. Бос уақытта негізі үйде боламын, компьютер ойнаймын, немесе серуенге шығып қайтам. Басқа футболдан басқа айналысатын ондай шаруа жоқ, былай айтсам. Кешкі уақытта, білмеймін, Астанаға әлі енді үйреніп келе жатқасын, көп жерлерді біле білмегесін, менің күнім былай қарасаң бір қалыпты өтеді әрқашан. Жаңағыдай тренировка, түскі ас, демалатын уақыт, ұйықтар алдында кешкі серуенге шығып жатамыз. Жаңағы немесе Саят, мен көршім Мирас жақын тұратын, и бір қаладан болғасын жақын араласамыз, кей кезде кездесіп тұрамыз, және басқа да командалар балдармен арасында бір жаққа шығып әңгіме айтып дегендей, сөйтіп уақыт өтеді. Білмеймін, Никитаны көрем, мен келем, Сая Муканов келеді. Сол үшеуміздің арамызда деп ойлаймын, бірінші келетін адамдар. Әрқашан келгенде әлі ешкім болмайды. Негізінде олай айтсақ, бір бөліп айтатын адам жоқ. Жаңағы раздевалкада көңіл күй жақсы, әрқашан тұрсам жақсы көңіл күйде болуға. Барлығы бір-бірімен араласады, бүйтіп бөлінетін адамды көрген жоқпын, бүйтіп ең бір бәрін не істеп отырады деген. Барлығы шамалдан бірінші айтып, қалжыңдап, ойнап, күліп бір-бірімен сөйтіп өтеді уақыт. Мен ойымша, Мирас ұйықтап жүрді шамал. Мен соған әрқашан айтам солай. Тренировка кезінде де бойыңға алса да әр сайын қалжыңдап Мирасқа айтам әрі. Білмеймін, мен просто солай, может. Шопка ретінде. Жақын тұрасың ғой. Жаттығудың алдында шықпайсың ба? Оятып, әйіп тұрсың. Әркім өз-өзіне жауап береді осында жас кезінде уже. Саян сияқты. Он такой спокойный и всегда вовремя приходит, вовремя у него все спокойно. Это Нурбол. Нурбол. Ол тренировкаға өзіне күтімі ерекше. Нурбол деп ойлаймын. Өйткені әрқашан әңгіме айтқанда, не істегенде ол жаңағы режим туралы, жаттығулар туралы бірінші біліп жатсам, ол менен сұрап жатады. Мен одан сұраймын. И әрқашан бірінші айтсам, оған қызық болады, осындай тренировкаға қатысты, ойынға қатысты, и жаңағыдай профессионалық отношение бойынша Нұрбол деп ойлаймын, бірінші. Мен өзіммен құрдастарға қарағанда негізі кеш бастадым, 12-13 жасымда. Жай достарыммен обычно 12-ден футбол дворда. Сөйтіп бір күні бізде үйдің қасында жаңа стадион салынды. Қазір Ақтөбенің екінші резерв стадионы. Сол үйдің дәл қасында болғасын 5 минутта жер. Достарым келіп шақырды, бірге барайық.
көрейік, сен футбол ойнайсың ғой, деген саған ұнайды ғой дегенде, мен онша оған ол уақытта олай мән беріп футболист прям болам деп сонда қатысам деп ондай ой болған жоқ. Балдармен әшейін бірге бара салған болатын, сол кезде мені алып қалды и содан басталды. Ақтөбе дюшсадан басталды. Тума туысының арасында жоқ. Айналысық, өз отбасымда жоқ. Мен кіші інілерім футболмен, баскетболмен тек бала кезінде қызықпен айналысқан хобби ретінде. Ал бірақ профессионалды спортшы болам деп ешкім өйтіп айналысқан жоқ. Мен футболист болмаған кезде мүмкін дәрігер болатын. Дәрігер? Yeah. Анам қалайтын мен дәрігер болғым келген. Егер мен футболист болмағанда, мүмкін мен дәрігер болатын. Ондай номерларға ешқашан мән беріп көрген жоқпын. 8-ші номер ұнады. Ойын осы жылдың алдында көрген. 8-ші номер жарасатын сияқты болды ма? Сол үшін жай қызыққа ала сала болған, ондай қатты мән беріп, бір не беріп осындай болған жоқ ештеңе. Мүмкін осыдан кейін, если осы сезон жақсы өтіп, бір жақсы болып жатса, мүмкін сол уже бекітілер. Мен осыған дейін бір жерде айтқанмын, сол жаңағы жеңістің жанкүйерлері туралы. Олардың басқа, мысалы, бірінші лигада басқа командаларды көресің ғой, басқалардың жанкүйерлерін көресің. Және біздің жанкүйерлердің вайб бөлек. Бірақ негізі сана жағынан аз болса да, сапа жағынан өте көп. Сен алаңы біз кубок кезінде Шымкентке келген болатын. Ол кезде Астанадан келіп ешкім қолдай деп күтпеген біздің шамалғанша болғанымен де бүкіл алаңда естіп отыр жеңіс деп бізді қолдаған және де тек қана бір жерге емес көптеген қалаларға барысынша жанкүйерлер келіп отырады. Біз футболист үшін ол ең керегі және біз футболды жанкүйерлер үшін ойнаймыз ғой. Бізге ерекше шын керек, приятно үшін. Бірақ мен ойлаймын, егер жаңағы жеңістің жанкүйерлері көбейсе, бұрынғы Астананың тұрғындары біледі жеңіс командасы болғанын, мүмкін олар естімейтін де шығар, мүмкін білмеймін басқаша ойлайтын да шығар. Егер сол адамдар бәрі келіп қолдап баяғыда жеңіс десе, ол Қазақстанда жанкүйерлер бойынша алдыңғы орынға шығады деп ойлаймын. Өйткені қазірдің өзінде тек жаңағы бір топ болельщик бар, жаңағы Ақтөбедегі трансфер сектор сияқты, бұл жеңісте де өзінің бөлек несі бар, және и кішкентай балдар да, ал ортаңғы жаңа үлкен кісілер қатты көре бермейсің. Егер де сол кісілер де келіп қолдаса, одан сайын қанаттанып командаға деген қызығушылық көбейеді деп ойлаймын. Ол үшін және де нәтиже беру керек та, есту үшін біз туралы. Біз егер алдыңғы орындарда жүрсек, бір-бірінен естиді ол жұрт. Барат әңгіме, вот жеңіс командасы қайтып шыққан кейін жаңағы жоғарғы орындарға көтеріліп келатыр деген кезде қызығушылық көбейеді ғой. Сол үшін одан сайын көбейеді. Бірақ қазірдің өзінде әр ойын айтып тұрмын, жаңа сырт алаңда да ойнасақ та әрқашан қолдаусыз қалмаймыз. Бізбен бірге әрқашан жүреді. Ол ерекше біз үшін. Тез мінезге бой бердіріп, ашулыққа бой бердіріп, тез қызып кетемін де, бірақ тез қайтамын. Соны деп ойлаймын маған істейтіні. Кей кездерде сол үшін қатты айтып қаламын адамдарға. Бірақ ол мен шын түрім солай, мен адам бетіне айтқан дұрыс деп ойлаймын сол кезде. Бірақ кей кездерде қаттылау айтып қаламын да. Сол маған көп адамдар айтып, мен шыны керек Ақтөбе жасты құрметтеймін, бірақ мен оны өзімнің бүйтіп командам деп та санамаймын. Мен ол жердегі балдардың көбісімен бір алаңда бір тренировка істеп көрмегенмін.
бір екі-үш адам бар шығар танитын. Ал былай ондай сезім болмады менде. Мен Ақтөбе жас, Ақтөбе бөлек деп, мүмкін Ақтөбеге қарсы ойнағанда басқа сезімде болармын. Бірақ Ақтөбе жасқа қарсы ондай ештеңе болмады, шыны керек. Ештеңе сезбедім де, және ойын алдында да ондай бір прям жаңағыдай не болмады, бөлек сезім. Былай барлық командаға қалай дайынмын, солай болды. Да, сенеміз. Один, девять, шесть, четыре. Как видите, 67-м. 50 лет было в 17-м году, отмечали прям праздником. И вот в 22-м году, да, 55, салют был. Да, но они празднуют прям колоритно. Там шоу, программа. Бұйыртса. Бұл командаға екі жыл ғой. Әлі өсер, әлі бәрі алды да деп өлім. Бәрі оңай болай өрмейді ол. Мүжіне елім ай. Ең мен үшін ол, әрине дебютті ғой. Ол, бұлай қарасан, как стечение обстоятельств сияқты ма, сондайдан болған, арқасында болған ойын. Мен үшін ол ойынға жетер ойын әлі келмеді, әлі болмады. Қанша қиын қарсыластармен ойнасақ та, басқа бір турнирлерде және ойнасақ та ерекше болып қалатын, жүрегімде ойында сақталатын ол дебюттық матч біз Қызылордада өткізген болатынбыз. 2018 жылы Қайсарға қарсы. Сол кезде жеңіске жеткен болатынбыз. Барлығы бізге сол кезде басталды барлық футболда. Yeah, сол кезде бірінші минуттан алаңға шықтым. Мен ол кезде ойламадым, олай шығадым ғой деп. Сол кездерде бізде жаңа Ақтөбеде проблемалар болды. Соның арқасында бізге мүмкіндік берілді де сол ойында ойнауға. И сол есте қаларлық ең сәт деп. Иә, әрине, бәрі көрінеді. Командалардың, ойыншылардың профессионалдық уровеніне байланысты байқалынады. Бірақ ол бірінші лиганың жамандағаны емес, ол шыны керек, премьер лига ол күшті болу керек. Және де ояқта жылдамдықтар бөлек, ойыншылардың ойлау қабілеті бөлек, және де олардың жасайтын алаңдағы істері бөлек мүлдем. Бірінші лигаға қарағанда әр ойыншыдан сұраған кезде ол бірінші минутадан сезінесің разницасын екеуін. Сол үшін тек премьер лигаға тырысу керек, егер өскің келсе футболшы ретінде. Ол, бірақ мен бірінші лигадағы футболшыларды жамандап ештеңе айтқым келмейді, бірақ ол шындық. Бірінші жалақымды үйге алып келдім. Үйге алып келдім, анама бердім. Шамалы бір не болды. Ең бірінші рет футболдан, қалса ол ең бірінші жалақы болғанағы Ақтөбенің екінші командасында, ол кезде ол онша қатты сомалар көп деп те ойламаймын, бірақ маған жететін, және ең біріншісі есімде үйге алып келдім. Соны аз болса да көпте көріп, өте қуанышты болған, футбол маған ақша алып келеді деп ешқашан ойламаған. Отбасыда үлкен бала болғандықтан ба, әрқашан көмектесуге тырысамын. Және де шыны керек, бар тапқанымды отбасыма беріп отырмын. Олар маған барлығын берді ғой. Мен олар ол кісілерсіз ешқай жерде жетпейтінен, және де жаңа материалды сыйлықтарды ешқайсын қымбат деп санамаймын олар үшін. Қолдау ғой, қолдау адамның, қолдау отбасының, қолдауы қиын кездерде, өзіңді жалғыз сезген кезде, кей кездерде болатын, көшеде келе жатасың, мысалы ойнамай қалған кездер болады, қателіктер жасап қалған, бір
ол кездерде бір танымайтын адам мүлдем келіп қасыңа келіп сені қолдап бірінші айтады, сен одан кейін шамал қанаттанып қаласың да, и ерекше сезім. Мүлдем танымайсың, мүлдем не істемейсің, бірақ сені келіп қолдағаны ол қолдау деп есептеймін. Ол ең бастысы отбасынан әрқашан қолдайды, және де жанкүйерлерден футболдың. Өйткені болады кей кезде қателіктерге бой алдырасың, ойын ойдағыдай шықпай қалады. Мысалы шамалы көңіл күйің түсіп жүрген кездерде сені қолдап қанаттандырып, содан кейін сен олардың қолдауын сезіп, махаббатын сезіп, одан сайын оларға беріліп ойнағың келеді да, шын жүректен берілгің келеді. Саған адамдар солай шын ниетпен таза келіп қолдау көрсетіп келіп тұрса. Топ 3. Үшінші орынға Алишер. Алишер Олжас, ода әлі бәрі алды. Бірақ қазіргі кезінде ол неше түрлі жақсы ойындарды көрсетіп жүр. Және де құрамаға, жасы өспірімдер құрамасына кіріккен. Ал екінші орында Омар. Ол шабуылшы ретінде, ол ойлау қабілеті ретінде, менталитеті бөлек. Ол сол ретінде маған қатты ұнайды. Ол шабуылшы ретінде нағыз шабуылшы. Ол бірінші орында Күлбек Бүрі. Ол Бүрі, это Бүрі, сол ол деген ең момын, ең сабырлы адам деп ойлаймын. Және де алаңда да одан ешқандай қобалжу күтпейсің, ойының бәрі таза. Және де онымен бір жанмен ойнаған жеңіл, және жеңіл. Мен күреске қатыстым кішкентай кезімде. Еркін күрес және грек-рим күресі. Күрес ұнайтын ол. Ол бірақ ол бастапқы кездерде болатын, мектеп кезінде 3-ші класстан 5-6 класқа дейін футболға қызықпай тұрған кезімде менің әкем әрқашан апаратын. Және де ағам болатын, ол жаттықтырушы күрестен, сол кісіге апаратын. Күрес ұнайтын ерекше. Солай, если басқа спорт деп ойласам, ең жақын болған күрес. Басқа спорт түріне ондай мән берген жоқ. Тек қана біреуіне қатысты үлгердім. Ең бірінші жарысым облыс чемпионаты, 3-ші орын болды. Бір жарыс, бір медаль. Мен ең бірінші отбасыма асығам, достарыма асығам. Жақын, барынша жақын адамдармен уақыт өткізуге тырысам. Өткені маған сырт қалада жүргесін шыны керек жетіспейді. Мен өйтіп көп адамдармен, шыны керек көп адамдармен араласатын адам емеспін. Тек жақындарыммен ашық сөйлесіп, әрқашан қастарында болғым келеді, бос уақыт болса. Маған ерекше күш береді, және де жаным да, денем де барлығы демалып қалады. Солармен уақыт өткіземін. Бір жерге бару, үйде болу, әңгіме айту, жай әңгіме айтудың өзі маған ерекше ыстық. Және де Астанаға келген кезде өзің үйде отырғанда сол әңгімелер барлығы еске түседі. Жаңағы көңіл күйің көтеріліп қалады. Соны аңсап отырасың, қашан демалыс берсе екен деп үйге барып қайтатын. Мен негізі 11-ші класс бітіргеннен бері өзім тұрам. Көп уақыт бойы өзім тұрам. Өмір үйретті тамақ жасауға. Уақытты тамақ жасауға ерекше бөлем. Және де маған үйде тамақ жеген ұнайды, басқа жерлерге қарағанда. Және де көп зат жасаймын, өзіме керекті жасаймын. Самый оңайлары это 5, ой, я же тоже умею, кстати. Ой, это же самый легкий. Все, можно бәрін сатып алуға. Ой, обычно самый ең жақсы көретінім ол баланезе паста. И және де
күрішпен тауық еті жаңағы с овощами. Рис с овощами. Да, ну, не результат, обычный рис. Просто крыш, суы абсолютно. Ол, жаңағы, правильное питание, соғанды келу керек қой. Өзіме керек тамақтың барлығын салам. 10 жыл ма? 10 жылдай өзім тұрам ғой. Үйрендім.